Алатырауда 20 тонналық кран көпірден құлап кетті. Жол апатынан көпірдің бір жақ шеті үгітіліп қалған. Қазір кран құлаған жерде қозғалыс тоқтатылған. Құтқарушылардың айтуынша аударылып қалған көлік жеке тұлғаға тиесілі болғанымен компаниялардың бірі жалғалуы мүмкін. Ал жүргізушісі оқиға орнынан қашып кетіпті. Көпірге өтер тұста негізі 6 тоннадан артық көліктерге өтуге тыйым салынады деген арнайы белгіленген.